Назарларыңызды бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айдашев армысыздар. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Теміртау қаласының тұрғындарының жерасты құбырларынан шыққан судың салдарынан тұрып жатқан үйлерінің іргетасы бұрынғыдан төмендеп кеткен. Қарағанды тұрғыны Владимир есімді азамат аядай пәтерін қоқыс полигонына айналдырып жіберген. Астанадан бастау алған велоспорттан Азия чемпионаты қаламызда жалғасын тапты. Теміртау қаласының тұрғындары жерасты құбырларынан шыққан судың салдарынан тұрып жатқан үйлерінің іргетасы бұрынғыдан төмендеп, қабырғалар жарылып сөгіле бастапты. Ал көше арасындағы жол тіптен айтуға келмейтін жағдайға жеткен. Мәселенің анық-қанығын біліп қайтқан тілші бейне материалында. Осыдан үш жыл бұрын су құбырын тартқаннан кейін көше аралық жол ойым-ойым болып, көліктердің жүруіне мүлдем жарамайтын күйге айналған. Тұрғындардың айтуынша, жаңбырлы күндері жаяу адамның аталған жолмен өтудің өзі екі талай екен. Дорог никаких нету. Вы посмотрите. Дома сейчас заливают сверху с химиков. Вода идет. Все это подтапливает вот этот ряд домов. Дома сырые. Огороды все сырые. В общем, невозможно. Болото. Здесь болото натуральное. Я в прошлом году заселилась. Были полные колодцы воды. Водопроводы холодной воды. Полные. Дорога ушатанная. На нет. Потому что вот как рыли, это все оставили. Вот так машины раскатали. Все. Теперь как мы на веселых горках. Вызывали Нижний Бев неоднократно. Говорили, ребята, выкачивайте воду. Вода идет в дом. Приедут, выкачают, и на этом все. Выкачивают прямо на улицу. Они не увозят эту воду, они выкачивают прямо на улицу. Ладно, делайте там свою работу, лишь бы от этого избавиться. Су құбырларынан шыққан мына су 2,5 метрлік құдықтан шыққан. Бұл судың қайдан шыққаны белгісіз. Тұрғындардың алаңдатуы да осыда. Ал құзырлы органдар бұған жауап беруден бас тартып отыр. 8-ші наурыз және Төлепбаев көшелеріне орын алған келеңсіздіктің салдарынан үй қабырғалары сөгіліп, тұрғындар осы күнге дейін саябақтарына картоп еппеген көрінеді. Төлепбаев 59-ші үйдің иесі Саят Ильясов 10 жылдан бері мынадай сұмдықты көрмедім деп ашынады. Бұл болды, су құбыры қазылғалы бері, көз алдымызда үйдің бәрі батып барады. Үйдің сырты ғана емес, қолдан көтеріп. Тұрғындардың пайымдауынша құбырлардан пайда болған су еденнің астынан шығып баспаналардың қабырғалары дымқылданған. Қалай көктем болды, су ағысына бастап, екі емес шай, насоспен сыртқа ағызып отырдық, мына пол толып тұрды. Ал ол неде кезінде, апрельдің кезінде былай кетіп қалған, мүмкін біз теңкемен бірге. Аталған мәселе бойынша Теміртау қаласының әкімшілігіне бас сұққан болатынбыз. Қала әкімінің орынбасары Алтынбек Есмұрзаев, 11 километрлік жол салу біздің жоспарымызда. Алдымен кәріз құбырларын көше бойымен өткізбестен жол сала алмайтындықтарын айтты. Город-то у нас по плане, вот это моногорода, есть канализационные трубы тартайын деп атырмыз. Сондықтан біз пока канализационные трубы тартып, сосын бар водопровод, жоқ жерге еще водопровод тартып атырмыз. Тартып бәрі болмайынша біз асфальт не можем его делать. Казынау, біз нені тұрып, как раз келесі жылы, ақша биыл 30% бөлімді, да? Келесі жылы, уже когда... 16 жылға дейін у нас идет, по-моему, городам. Сол жұмыстары полностью болмайынша асфальт жасай алмаймыз. Әкім орынбасары сонымен бірге құбырлардан шыққан су мәселесін жауапты Акватренинг атты компаниясына тапсырып, жақын арада тұрғындарға көмек беретініне сендірді. Айман Сағатай, Қайрат Рашитов, Ернар Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды тұрғыны Владимир есімді азамат аядай пәтерін қоқыс полигонына айналдырып жіберген. Баспанасына 7 жыл бойы қоқыс жинап келген оның көршілері қолқаны қабатын күлімсі істен мезі болғандарын айтып шу көтерді. Мың шағып қақпаған есік қалмағанмен әлі күнге шара қолданған құзырлы орын табылмапты. Наразы тұрғындар қоқыстың есіне ойқырдан жиналған жәндіктердің қауіпті ауру тасымалдауына алаңдай. Күл қоқыс атауының жеті атасы жиналған бұл пәтердің маңынан өту Владимирдің көшілері үшін азапқа айналған. 7 жылдан бері шенеуліктерге шағым айтудан мезі болған жұрт баспана иесін жазалауын сұрайды. Әкімнің сайтына жаздым, маған әкімден кісі келді, Сұңғат есімді жігіт келді. Келіп осы жерде акциясын айтты, то что шал үйінде жоқ, ешқандай иіс жоқ деп жазып кетті ол кісілер. Бұны участковый айналысу керек деді. Одан кейін участковыйға бардық, Лажинов Жанболат
Бұл кісі екі-үш рет келді, бұл кісі енді болмағаннан кейін мен кіруге правам жоқ деп бұл кісі кірмей кетті. Советінде осы жағдай сол жабылу күйінде қалды. Тұрғындардың берекесін қашырған қоқыс жинаушы үйін тазартамын деген көршілердің ұсынысынан үзілді кесілді бас тартатын көрінеді. Киімдеріне дейін хош иістің сіңіп кеткенін айтқан тұрғындар соңғы күндері үйге түнеуден қалдық деп ашынады. Біз сөйлестік, менің шалымда сөйлестік, үндемейді, үндемейді. Балалар да сөйлеседі, үндемейді, іштеңге демейді. Былай дені сау адам сияқты астейті, мына көрдіңіздер ғой енді қандай жағдайда. Сол иіс бізге келеді. Біз ана форчикаларды қысып бой жаппаймыз, ашты. Бұл еще ничего запах. Ая көктемде вообще неше түрлі иістер шығады. Тіпті подъезге кіріп шығудың өзінде келген кісілер, қонақтар келсе, бұл не деп бізден сұрайды шыны керек не. Өзім қысылам шын айтқан ғой. Енді бұған қандай бір үйім бар көмектесетін. Или алып кетіп бір жерге емделетін жағдай бар ма деген сияқты. Енді көршілердің балалары үшін айтқанда қиналады. Өзіміз де үлкен адам болсақ білдіртпейміз ғой. Өсіп келе жатқан балалар болса енді білмеймін не айтамын, айтуға келмейді. Ал қоқысты коллекцияға айналдырған 50 жастағы Владимирдің туғандары да бар көрінеді. Далада қалдықтарды үйіне тасудан жалықпаған азаматтың ашық етінде жатын бөлмесі де сол қоқыстың ортасы болып отыр. Ал мәселені шешуге учаскелік полицейлер қызметкерлері де байқалған болатын. Бірақ ол оқылықты шешуге асығар емес. Айман Сағатай, Ғабиден Құрышбеков, Ернар Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, бізбен бірге болыңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль сауда белгілерімен. Торговая марка Галвин представляет. Эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtec не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный. Астанадан бастау алған велоспорттан Азия чемпионаты қаламызда жалғасын тапты. 5 күнге созылатын жарыстың ашылу салтанатына облыс әкімі Бауыржан Әбдішев қатысып, жерлестерімізге сәттілік тіледі. Тұңғыш рет қаламызда өткізіліп отырған велоспорттан Азия чемпионатына бірнеше мемлекеттің үздіктері қатыспақ. Сайысқа қатысушылардың көбісі өткен жылғы жарыста алғашқы орындардан көрінген спорт шеберлері. Облыс әкімі Бауыржан Әбдішев жиналған халықты салтанатты жиынның ашылуымен құттықтады. Благодаря его мудрой политике и постоянной поддержке спорта мы сегодня имеем возможность проводить подобные соревнования. Желаю всем спортсменам хороших побед. Убежден, что этот чемпионат зажжет новые имена будущих олимпийских звезд. Пусть победит сильнейший. Шетелден келген қонақтар қаламыздың тынысымен танысып, қарағандылықтардың қонақ жайлығына тәнті болды. Бапкерлер тарапы қарағандылық велошабандоздардың жеңіс тұғырынан көрінетініне сенімді. Караганда всю жизнь была кузницей подготовки членов сборной команды Советского Союза по велосипедному спорту, особенно город Сарань. Детская спортивная школа в городе Саране была лучшая в Советском Союзе, хотя она была комплексная, в которой были плавание, футбол и велосипедный спорт.
алыс жақын шетелдерден жиналған велошабандоздар қаламыздың ауа-райына бой үйретіп, жарыс алаңын тамашалады. Еліміздің намысын қорғайтын сайыскерлер алғаш орындардан көрінуге дайын екендіктерін жеткізді. Насчет того, что чемпионат Азии проводится в Казахстане, ну это хорошо, то что родная земля, то все-таки. В прошлом году тоже ехал чемпионат Азии, тоже хорошо мы в прошлом году выступили. Первое место, два мы взяли, и одно второе получается. Вот в этом году планируем также, может даже лучше выступить. Нужно только золото. Елордамыздағы жарыста алматылық Алишер Жумахан күміс медалға қол жеткізсе, талдықорғандық Екатерина Юрайтис алтыннан алқа тағынды. Ендігі кезекте қарағандылық велошабандоздарымыз көк туымызды желбіретеді деген сенімдеміз. Мақсат Бисенаев, Олжас Кабасов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарым жалғастырамыз. Облыс әкімі Бауыржан Әбдішев Қазақстан Республикасының метрополиттік округ бойынша Қазақстан және Астана Орыс Православ Шіркеуінің төрағасы Александрды қабылдады. Республика көлемін аралап жүрген шіркеу қызметкерлерінің басты мақсаты қаламыздағы шіркеулердің жай-күйімен танысу болды. Елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың салиқалы саясатының арқасында дінаралық татуластық пен тұрақтылық жақсы қалыптасқан. Отырыс барысында облыс әкімі Бауыржан Әбдішев Орыс Православ Шіркеуінің қызметкерлерінің келгеніне алғыс білдірді. Люди ждут его, наши карагандинцы. Православ шіркеуі еліміздің мемлекет арасындағы тығыз байланысты орнықтыруға септігін тигізбек. Шіркеу қызметкерлері Көкпекті кентінде орын алған апатты жағдайда қол ұшын созды. В нашем государстве духовности один это ислам, наш казахстанский ислам и православная церковь. И мы очень благодарны президенту за его мудрость, за то, что он понимает и осознает, что межрелигиозный мир, межнациональное согласие – это очень важные, значимые во всех отношениях для воспитания человека, для мира в обществе два таких замечательных деяния. Бейбітшілік пен бірлікті басты қағида ұстанатын еліміз үшін дінаралық татулықтың маңызы зор. Кездесу соңы екі жақты естелік сыйлықтар тарту етумен аяқталды. Мақсат Бисенаев, Олжас Кабасов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламыздың орталық саябағында ұлттық ойындарды дәріптейтін алтын сақа атты екінші облыстық турнир болып өтті. Асық ойынынан өз өнерін көрсетуге қатысушылар облыстың әр түпкірінен жиналды. Аталмыш шара Жас Ұлтан жастар қанатының ұйымдастыруымен өткізілді. Көнеден келе жатқан асық ойыны қазіргі таңда ұмыт болып жатқаны өкінішті. Десекте аталған ұлттық дәстүрді жаңғырту үшін барын салған Жас Отан жастар қанаты басқармасының басшысы Мирас Құттыбай турнирдің мақсатына тоқтала кетті. Өткізіп отырған шараның негізгі мақсаты осы жастардың арасында өздерінің ұлтын, отанын сүюге, оның ішінде осы өзіміздің бала кезінде ойнайтын асық ойынын насихаттау. Бұл асық ойын негізі мергендікті, батырлықты дәріптейтін ойын. Сондықтан да жастарымыздың осындай ұлттық құндылықтарды насихаттайтын ойындар біз қазір көптеп атсалысып жастар арасында көптеп өткізудеміз. Бүгінгі ойын осының дәлелі. Жастарда атқарылып жатқан іс-шараға өз үлестерін қосуда. Әр қазақ баласына ұлттық ойынды дәріптеу біз үшін үлкен мәртебе дейді олар. Жылдан жылға дамып келе жатқан спорт ол. Және оның ұлттық спорттың бірі қазақша күрес, одан да құрметті қатысушылар, Қазақстан барысы өтіп жатыр, әлем чемпионаты өтіп жатыр. Мақсаты ұлттық спортты әлемге таныту. Ұлттық ойындардың кең тараған түрі асық ойынына қатысушы ең жас сайыскерлер шет ауданынан келіпті. Аға буынына қарағанда тәжірибелері жоғары, болашақ спортшылар ойынның қызығын арттыра түсті. Асықты мергендігі көзіміз жақсы көреді деп ойлаймын. Мергендікке, батылдыққа көп үлесін қосады. Ұлттық ойында шеберліктерін танытқан Қарқаралы ауданынан келген орыс ұлтының өкілі Николай бұл ойынның ерекшелігіне аса назар аударған екен. Осындай ойындар әрбір жас бала, жас жігіттер мен қыздар осындай асық ойыны ойнау керек. Өйткені ол ұлттық ойынның бірі, себебі қаз мысалы көптеген жастар ондай ойындарды ойнамайды.
тек қана компьютерде отырады. Осындай ұлттық мәртебемізді асқақтататын іс-шаралар жылдан жылға арта берсе, нұр үстіне нұр болар еді. Айман Сағатай, Олжас Ғаббас, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаз айларында дәстүрге айналған Абайлаңыз балалар атты акция биылда өз жалғасын тапты. Игілікті іске қалалық ішкі істер қызметкерлері ұйытқы болды. Білім ошақтарында өткізіліп келе жатқан бұл шара облыстық мүмкіндігі шектеулі балалар үйінде ұйымдастырылды. Аталмыш акцияда қаладағы номер 95-ші мектеп гимназия оқушылары балақайларға қойылым қойды. Жол ережесін сақтау белгілерімен таныстырып, әртүрлі жолда дұрыс жүру тәртіптері бойынша плакаттар ілінді. Шараны ұйымдастырған полиция қызметкерлері балаларға әкелген жеміс-жидекті үлестіріп, дайындаған сыйлықтарын табыс етті. Соңында мүмкіндігі шектеулі балалар үйінің ұстаздары мен оқушыларды өз алғыстарын білдірді. Сегодня проходит акция «Внимание, дети». Бүгін Абайлаңыз балалар атты акция басталды. Біз номер 95-ші мектеп гимназия оқушылары қатысқанымызға қуаныштымыз. Мүмкіндігі шектеулі балалар үйінің тәрбиеленушілеріне жолда жүру ережесі белгілерімен таныстырдық. Балалармен осылай уақытымызды бірге өткізгенімізге өте қуаныштымыз. Олар да бізді жақсы тыңдады. Мұндай профилактикалық шараларды ұйымдастыру жас балалардың жолда жүру ережесін дұрыс білуіне көп көмегін тигізері анық. Жол полиция басқармасының басшысы өз ойын осылайша білдірді. Цель нашей акции, естественно, это первым делом. Осы шараны нөмірі 95-ші мектеп гимназия оқушыларымен бірге отырып, балалардың жолда жүру қауіпсіздігінің алдын алу жолдарымен таныстырдық. Бұл акцияның мақсаты балалар жол тәртіптерін дұрыс білу үшін өткізілді. Биылғы жылы да өткізіліп жатқан шараны ұйымдастырушылар акцияның жалғасын табатынын атап өтті. Алдағы уақытта іс-шараны Қарағанды қаласының барлық мектептерінде өткізу жоспарлануда. Гүлмира Қайыржанқызы, Ғабиден Құрышбеков, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бәйтерек балабақшасы түлектеріне негізгі 3 жылдық тәрбиесін беріп, мектеп табалдырығына абыроймен аттандырғалы отыр. Келер ұрпаққа маңызы зор тәрбиешілердің еңбектері үшін ата-аналардың айтар алғысы да шексіз. Бүлдіршіндер болашағының іргетасын қалайтын балабақша қызметкерлері бір топта 30 шақты балаға қарап мойнына зор жауапты алған тәрбиешілердің атқарар еңбегі зор. Жылдар бойы түлектерді өз ұясынан шығарып отырғанмен қимастық сезім әр кезде болады дейді Бәйтерек балабақшасының директоры. Бүгін біздің балабақшамызда ертеңгіліктер болып жатыр. Бірінші ертеңгілік балаларымызды мектепке шығарып салып жатырмыз. Балалар өте көңілді. Әрине, біз өзіміз балаларды қимаймыз. Өйткені балалар 2 жастан келді. Ең бірінші шығарып салатын мерекелеріміз. Балаларды осы балабақшада бұл балалар 2 жылдан астам болды. Енді алғашқы міне мектепке барады. Балабақша қызметкерлеріне ата-аналардың айтар алғысы шексіз. Кішкентай балғындарын осы күнге дейін бағып-қағып өсіргендеріне ризашылықтарын білдірді. Бүгін бізге өте қуанышты күн, өйткені балаларымыз бір өмірдегі бір кезең бітіріп, енді жаңадан бір кезең басталады. Осы балабақшаға біз 2010-нан бастап келе жатырмыз. Балабақшаның әкімшілігіне, негізі Рашынамбет қызына, тәрбиешілерге үлкен алғыс айтамыз. Өйткені осындай дәрежеге жеткеніне балаларымыз енді өмір бойы жолдары ашық болсын, ақ болсын. Енді бүгін қуанышты күн жалғасын. Тәрбиеленуші Бибі Тордабеков та өз алғысын айтты. Қымдағы бір той сасақ, асы мектеп есігін өзіме қосты сайық. Айман Сағатай, Олжас Ғаббас, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі айтар өзекті мәселелер осындай болды. Егерде қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүз өскенше ағайын.